жаңағы қыңқылдыру әдістерімен өзінің күшін көп жұмсақпайды. Ал енді мынау бауырымызды құттықтаймыз, Ердәулет Ержанды да құттықтаймыз. Күміс осындай Жауғаш бабамыздың атындағы турнирден күміс медаль алып қайтты. 60 келідегі міне 3-ші орын үшін талас, 70 келі ме? Бұл 60 келідегі орын. Сонымен Өтеген Фербол 70 келіде Шамшиденов Руслан деген бауырымыз. Бұл қайсы жеңеді, 3-ші орын алады? Бұл 70 келі салмақтың 3-ші орын қайқастары. Өзіңіз осы жігіттерді бұлай тамашалап жүрдіңіз ба? Қалай өзі? Қалай? Бұрын көрдіңіз ба? 70 келі салмақта аз адам болған жоқ. Бұл жерде де өте жақсы спортшылар көп кездесті мына 70 келі салмақта. 55, 60, 65, 70, 75 деген келі салмақтарда спортшылар өте жылдам қимылдайды. Иә, міне көрініп отыр. Міне өзіңіз көріп тұрсыз. Еділ клубынан бұл Өтегенов Ербол. Өтегенов Ербол бұл Еділ клубынан жарыстарға шығып жүрген спортшы ғой. Өзінің өнерін тамашалауды көріп жүрміз. Бұларда енді үшінші орын үшін талас бұлар. Мына енді Шамшибетов Русланның жүріс тұрысына қарағанда бұл мына жерде өзі де соққы алып қалып жатыр. Өзіне қолын төмен ұстайды, қолды жоғары көтеру керек. Бұл жерде аса жаңадан шығып жүрген қала көрінеді Русланның өзі. Мен де бірінші рет көріп тұрмын. Міне өзі де соққы жаңағыдай беруде, өзіне де соққы тартып алуда қазір. Ерболда бұл да бүгін бірінші күн келіп жаңағыдай осы 8 бұрышқа шығып жатқан бала емес қой. Бұл да талай жерде топ жарып жүрген жігіттердің бірі Ербол. Мерлат ағаларымыздың жаңағы осы Еділ клубының шәкірттері болады. Иә, шәкірттері жаңағы Мерлат ағамыздың. Қазір міне өзінің де осы бүгін құралақан кетпей, мен бұл арада өспей беспеймін деп тұр. Руслан да сондай ойда. Екеуі де былай жатқан кезде үшінші орында далада жатқан жоқ, алып кетеміз деп жатыр ғой. Жауға шатқан бабамыздың турнирінен құр қолақан кетпейміз деп жатыр. Русланның несі соққылар алып жатса да өзі сондай қайрат жігіт, қайтпайтын көрініп тұр өзі. Негізі біздің жігіттерге осындай қайраттылық керек қой. Русландікі сияқты қайраттылық керек. Қазақтың негізі қазақтың жігіттері ешқашан да қайтпаған ғой, қайсар жігіттер ғой. Мұндайға белу шығудың өзі жігіттің жігіттері шығады. Иә, екеуі де міне мына жерде де міне Ерболдың да соққысы дәп тиіп жатыр. Иә, енді бұларды енді бағана 55 келі салмақтағы Бегнар клубының өкілі Мейір Әбілғазиев барлық қарсыластарына басымдық танытып Жауғаш батыр атындағы турнирдің алғаш жеңімпазы атанды ғой. Сонда ол демеушілер тағайындалған қоғамдық сыйлықпен және үздік техника үшін арнайы кубокпен марапатталды деп естідік осы турнирдің. Жаңағы кім Мейірді айтамын да, 55 келідегі Мейір. Мына жерде міне лақтырып жіберді. Несі енді бапкер енді ана қатты соққылар алып жатқаннан кейін нетті ғой деймін, тоқтатқызды ғой деймін. Енді ол бапкері орамал лақтырғаннан кейін негізі бапкерінің істеп тұрған дұрыс, себебі балаға артық жарақат берудің қажеті жоқ. Бапкерлер өздері біледі ғой өзінің шәкірттерін қалай болатынын. Ол кісінің шешімі өте дұрыс болды. Үшінші орынмен құттықтаймыз Өтегенов Ерболды. Мына жерде Өтегенов Ерболды үшінші орын құтты болсын. Енді мына жерде қазір Тұтқаев Нұржан бауырымыз, Алматы Алаш Файперс, жаңағы кімнің несі Ерметов Кесімжан бауырымыз, бұл екеуі де баяғыдан бокс десіп өстіп, екеуі де жекпе жекте талай рет кездесіп жүрген. Мына Нұржан бауырымыз да құралақан емес, бұл қазір Алаш Файперс Ардақ Назаровтың жаңа қарамағында жаңағындай сол клубта атынан шығып сол жақта жаңағындай өзінің өнерін көрсетіп жүр. Бұл Ерметов бауырымыз да Кесімжан жаңа Тимур бауырымыздың шәкірті. Екеуі де құралақан емес, бірі бокспен айналысып соққысын дұрыс қойса, мына Ерметов
Nurjan bağırımızda buna jede jatıp jağa kılkındıra düşün men jaqsı aynalsat, jaqsı istiyt sonu. Mine özünün jağa küreske beyim ekenin körsetüwde. Ozuğa deyinki kezdesüwlerinde jağa Ermetifte kim jağa kim Nurjan da aykın basımdılıkpen jetken bolatın osu. Bärligin bulay sulatıp kulatıp süytüp kelgen bolatın finalga. Mine bir men taŋ qalatın buna Ermetif bağırımız Gasipjan. Nak sokkular da öz alat, yani sokkunda nak sokat, nak sokat. Ya, nak sokat bunun sokkular öte tamasha, Ermet geçen sokkular tamasha. Geçen ya. O final aşkı kanga diye bakla oturmuş öte. Şu kayrattıcı konuydu, jaksı. Oh, benim nazarımda Nurjan bağırımızın sokkusu öte, jaksı değil bu oyunda. Diğeri sana uğrak bot mu diyesin? Мен кайсы мына төрөш токтотту. Жок, бул дземен бастан кеүүлүк ондай соққа. Ха. Ондай соққа болмайды дземен бастан. Кеүдеден болот дземен тебеге, а бастан соққа тебеге болмайды. Ха. Мекке бир-бир эскертеди ал Гөшжанга да биринчи жаңа А деп бастаган кезде бул жаңага аяктан ана дземен кеткен болот мында. Ондай соққалар болмайды негизи бул спортта эн. Еша мына қабағы жарылды осыған дейін кездесулерде Olsa üçüncü kez de süre koyayım. Olsa Şirek finala çıkarttın kez de. Ya ya Şirek. Kabağın cardı. Kabağın cardı oldu. Naciden Cerkeden de oldu. Nurjan bağımızın kışkeni. Geçen Naciden de Naciden de Ayağın dursa bağlı gerek bir kalay. Ayağına yıkmadın ortasına Ертерек сала көрөт деп кичкене жайра болуп. Бул энди жая бирөө эмес го, бул Гөшжан го бул. Гөшжан мен кез келген жаңагы айтыс жасардан бурун кичкене жүз ойлонуп, 200 рет толгону керек сыяктуу негиз. Өйткөнү мен өзүм талай жерде жарыштарда көргөм бул жигитти. Жеңилип жатып, жаңагы соккуларды алып жатып, карсыласын бир сокку менен талдырып тастаган кездерин көргөм. Гөшжанын көрдүңүз го кабагы. Мен ия, мына болмайды уже. Болмайды деп жатыр, дәрігерлер де бәрі болмайды деп жатыр. Енді бірақ бұлар енді дәрігерлер тоқтатса да, тоқтатпаса да, негізі жаңағы Тұтқаев Нұржанның басымды екені ол айдан анық көрінді. Жаңа ол да бұлар да Гөшжан енді көп ренжімеу керек. Өзінің жаңағы несін ана бапкерді айтып отыр ана. Келіп жоқ, мен бокс төбелесем дейді. Бұл енді аяғына төбелесіп үйреніп қалған жігіттер ғой. Енді бұл енді бұл балалар, жаңа спортшылар Kan kızıyor men, baykalmaydı. Ne güzel derger, töreşi toktatma, toktattı gırk oluyor spor, tınat spor. Yetende alda çalay jarıştar var. Ne Sabırjan ağamız da özünüz ayıp düşündürüp atıran. Ya ya. Ne Sabırjan ağamız da köptü görgen. Jigittердин бири ғой. Бири ғой, кісі білет бәрін. Ondan Gөшжан kan kızıyor men, asaç deken baykap tırgan jok oluyorsun. Ya öz, endi ol әлі төбелесі бергісі келеді, бірақ ана көріпсіз ана көзі мүлдем жұмылып қалды. Тұтқаев Нұржан бауырымызды жеңісімен құттықтаймыз. Жауғаш бабамызды атындағы турнирдің 70 келідегі салмақтың жеңімпазы. Кім Гөшжан күміс жүлдегер. Міне ортаға 75 келідегі өрендеріміз шығуда. Бұл Абдрахманов деген бауырымыз. Оның қарсыласы жаңағы Расматов Жасурбек, Абдралиев Мухаммед. Жасурбек те талай жарыстарда топ жарып жүргөн жигит. Мен мына Махмут бауырымды Абдралиевти осы турнирде биринчи рет көрүп отурмун. Буган дейинки нелерде көрмөппүн. Осы бирок осы турнирде басынан баштап осы салмакта 10 спортчу өнөр көрсөткөн болотун. Өзүнүн карсыластарын баарын айкын басымдыкпен жеңди. Міне қазір міне алдап жаңағыдай көтеріп тастайды вот это негізі Жасурбектің осы қылқындырып әтісін жақсы жасайды негізі бұл әбден соғым қылқындырып әтісіне шыныққан спортшылар ғой негізі әр спортшының өзінің тәсілдері болады иә иә бейімделген оны ұстаған кезде оны қате жібермей жасап тартатын спортшылар өздері бейімделген соған өзінің Өзіне бейімделген тәсіл өнер алып қолдырды. Алып үстіне шығады енді ауыр бір жағдай.
Ya bu nerede de bugün bağdarlaman jürgizip oturgan men Maksat Gadilbekulu jäne studiya konağı Taltorgan oblysy jekpe-jek federasiyasynyň aga jattyktyruvçysy Amankulov Nurlan Mirza bizde konakta. Mene mına jerde mene kılkındırıp atıp köçtü, mene kılkındırıp tastadı. Sonmen Mahmut bawrymyz mına baş jüldesi men kutlaymyz Jasurbek. Men birinci ret körüp durmun Jasurbekdiň östüp jeňilip jatkan kümüş jüldesi men Jasurbek dile kümüş jüldesi men kutlaymyz. Ya özün aylasyn astırıp ketdik kılkındırıp atsın. Ya kılkındırıp atsın men jaksy jasady jaň Jasurbek. Mene 81 keldegi жаңғы Жамал бауырымыз финалдық неге шығып отыр? Ақтық. Бұның қарсыласы Нұрауылынан келіп отырған Нұрауылының өнері осындағы ең жас спортшылардың бірі Рахмоттолла Рахмоттолла деген Мәулетжан. Рахмоттолла Мәулетжан бауырымыз Нұрауылынан келіп отыр, Алматы облысы. Буларда енді Нұрауылдың спортшылары жаңадан шығып өздерінің өнерлерін көрсетіп отыр. Буларда да спортшылары жақсы өнер көрсетіп жүр қазіргі таңда. Енді біздің Алматы облысында мына жекпе-жек ұлттық спортына және басқа жаңа жүзіп спортына өте спорт басқармасы және әкімшіліктер өте қолдау көрсетіп отыр. Жақсы спортқа да. Енді ұлттық ойын, Қазақтың ұлттық ойыны болғаннан кейін қазір енді осы Алла қаласа Петропавл қаласында Қазақстан кубогы өтеді. Соған енді Алматы облысының құрама командасын оқу жаттығу жиынын өткізіп, соның ішінде осы Рахметолла бар ма? Мәулетжан. Рахметолла Мәулетжан, оның ішінде сборға бұны оқу жаттығу жиынына шақыртамыз. Алла қаласа алып таңда. Мен де осы облыста көріп отырмын, қай балаларды шақыртып, кімдерді оқу жаттығу жиынына көрсетіп, бір-бірімен таныстырып, шыңдатып, енді Алматы облысының болғандықтан спортшыларды қалдырмау керек. Осының алдындағы кездесуде осы ширек финалда ол жаңа басымдықпен жеңіп алатын. Мына жерде рахмет ол Мәулетжан соққа алып қалды. Мынау Жамал мықты екен. Жамал бауырымыз ол қанды қолмен жақсы әдістер істеуде. Бірақ міне соған қарамастан міне Мәулетжан да мықты екенін көзін көрсетуде. Жаңағы басқа біреу болатын болса бағана талып не болмаса бұрыштың бәрін аралап тексеріп сүйтіп жүретін еді. Өзі жаңағы соққа қалса да жаңағыдай міне көзінен де көрініп тұр. Қайтпас қайсар жігіт деп осындай Мәулетжан сияқты жігіттерді айтуға болады ғой. Рахметолла Мәулетжан, дұрыс айтасыз. Өзіміздің осындай қазақтың осындай қайсар қайтпас жігіттері көп болған қалаймыз ғой негізі осы спорт. Бұлар да енді жас, бұл енді 19 жаста енді шыңдалып келе жатыр. Бұлар да қазір жеңіліп қалса да ренжуге болмайды ғой. Ренжуге болмайды. Жеңілген адам негізі жеңіле білу керек, жеңілу керек. Жеңілсе адам өз өзін ары қарай шынығады ғой, жаттығады жақсылап. Кейбір спортшылар бар, жеңдім мен деп өз өзін өте жоғары ұстап кететін спортшылар бар. Ондайлардан Я жеңіс пен жеңілістің қатар жүру заңдылық құбылыс. Әрине сегіз бұрыштың ішінде жеңілістің кермек дәмін татқанда қатты қайғырасың, көңілің құлазып сала береді. Тіпті ол өкініш келесі жарысқа дейін сенің көкейіңде сайрап тұрады. Егер мен қарсыласыма есе жіберіп қойсам, кінәні біреуден іздемеймін деп баяғыда осы кім осы Мәулетжанмен алғашқы не осы жарыс кезінде сөйлескенде солай айтып еді. Егер жеңіп жатсам ризамын, жеңіп жатсам да ол мен үшін сабақ деп біраз әңгімелер айтқан. Міне бүгін финалдық кездесуге шығып отыр. Қалай өзіңізде Мәулетжан? Аяқ қалай қойды? Аяқ алысы, жүрісі бәрі тамаша. Болашағы бар бала ғой, жас балалар. Енді осы балалардың бәрін дұрыстап шыңдап осы дұрыс жолға салып осы спортқа бейімдеп жіберсек сол енді осы жылдың аяғында келесі жылдардың басында жаңағыдай әлем біріншілігі, Азия біріншіліктері болады жаңағыдай деп Сабыржан мырза айтты. Міне тағы да өзі соққа алып қалды. Мына жерде бұлнде спортшыларға тән емес. Иә, иә. Спортшыларға тән емес бұндай мінез көрсетудің қажеті жоқ. Мына жерде не болып қалды?